Қазақстанның екінші әлемнің 131-ші ракеткасы тимофей скатов германиядағы люден шайт челлендждер турнирін жеңіспен бастады Зарасын 4 төртінші ракеткасы болып тіркелген қазақстандық теннисші басақы кездесуін әлемдік рейтингте 207-ші сатыда тұрған украиналық алексей крутыхпен өткізді бірінші партияда жеңіс скатовтың еншісіне жазылғанымен екіншісі крутых тайбрейкте сәт тойнады үшінші шешуші сәтте тимофей таразы басын аудара білді екі сағат жарымнан астам уақытқа созылған тартысты бәсеке барысына скатов бір ейспен бірге он үш жетеуін пайдаланды қарсыласы төрт брейктен аса алмады тимофей скатов финалға шығу үшін әлемнің 182-ші ракеткасы аргентиналық Камилу уго карабелли немесе рейтингте 204-ші сатыдағы франциялық Джофри бланконың біреуімен таласады